көрермен эфирде аналитика бүгін подкаст алаңына келіп отырған қонақ таныстырып өтейін. Асқар Шәріп Рысбекұлы, Шымкент қаласының төтенше жағдайлар департаментінің ресми өкілі. Асқар мырза, қош келдіңіз. Асқар, қош көрдік. Жақсы. Енді қазір департаментте атқарып жатқан жұмыстарды айтып өтсеңіз, жылды қалай қорытындылап жатсыздар толық шолу ретінде? Қазіргі уақытта бізде 2023 жылы департамент тарапынан өте ауқымды шаралар ұйымдастырылды. Бізде барлығыңызға белгілі, жыл бізде екі маусымнан құралады. Бірінші шомылу маусымы және жылыту маусымы. Қазіргі уақытта біз жылыту маусымы қарсаңында департамент тарапынан көбінесе қазіргі уақытта халық арасында тұрмыстағы өрт қауіпсіздігін жоғарылату мақсатында, қауіпсіздік мәдениетін қалыптастыру мақсатында және улы газдан улануды доғару немесе жаңағы қайтыс болған немесе зардап шеккендер санын азайту мақсатында барлық жаңағы былайша айтқанда платформаларда біздің департамент тарапынан ауқымды үгіт-насихат жұмыстары жүргізіліп жатыр. Оның бірден бір әлеуметтік желілерде жаңағы бізде аудандық басқармалар қызметкерлері өздеріне тиесілі жаңағы аумақтық елді мекен тұрғындарын үгіт-насихат жұмыстарымен түсіндіру жұмыстарын жаңағы арнайы ескерту парақшаларын тарату арқылы жүргізіп жатқан жайы бар. Жылда қазіргі уақытта бізде бірінші кезекте шомылу маусымында атқарылған жұмыстарға да тоқталып кетсек болады. Шомылу маусымы бізде барлығыңызға белгілі күннің аптап ыстық болуына байланысты көбінесе елді мекен тұрғындары жаңағы жасөспірімдер жаңағы тыйым салынған орындарда шомылады. Соның салдарынан көбінесе суға кету жағдайлары, тұншығып қалу жағдайлары өте көп тіркеледі. Сол тараптан да бізде халық арасында үгіт-насихат жұмыстарын және түсіндіру жұмыстары бізде ауқымды жүргізілуде. Қазіргі уақытта бізде Шымкент қаласы халық санына және өте ауқымды болғандықтан бізде өрт болмаса қандай да бір төтенше жағдайлардың көп болуы ол ғажап емес. Сондықтан да қазіргі уақытта біздің өрт сөндіру және авариялық құтқару жұмыстарының қызметі күнделікті қала аумағында болған барлық өрттерді ауыздықтауға және көзін жоюға тікелей күнделікті былайша айтқан кезде жұмыстарын атқарып жатқан жайы бар. Және де үлкен бір жаңалықтардың бірі бізде қазіргі уақытта Шымкент қаласы мегаполис болуына байланысты бізге республикалық бюджет тарапынан бізге жаңа ғимарат салынып берген болатын. Бұл барлығыңызға белгілі, біз осы айдың көлемінде осы жаңа ғимаратты төтенше жағдайлар министрі Сырым Дүйсенғазыұлы Шәріпхановтың ашуымен және қала әкімі Ғабит Сыздықбековтің ашуымен осы үлкен ғимаратымызды алған жайымыз бар. Бұл ғимаратымыз барлық жаңағы заманауи құрал жабдықтармен қамтылған, өрт сөндіру құралдары болмасын, барлығы жаңағы компьютерлер болмасын, барлығы заманауи техникалармен қамтамасыз етілген. Көштіңіздер ғой? Иә, ауыстық қазір, көштік. Еліміздің үшінші мегаполисі 117 мың гектар жерге орналасқан, инфрақұрылымы жақсы дамыған, еліміздің жетекші өнеркәсіп және экономикалық орталықтарының бірі болып табылады. Қазіргі таңда қаланы өрт қауіпсіздігі мен 10 өрт сөндіру бөлімі қамтамасыз етеді. Шымкент қаласы төтенше жағдайлар департамент тарапынан атқарылып отқан түрлі бағыттағы жұмыстарға тоқтала кеткім келеді. Оның бірі өздеріңіз көріп отқандағыдай, ағымдағы жылы 2023 жылы біз Шымкент қаласы бойынша екі рет сейсмикалық кешенді оқу жаттығу өткіздік. Ол дегеніміз қала тұрғындарын жер сілкінісінде кезінде қандай іс әрекет дағдыларын жетілдіру мақсатында өткіздік. Сонымен қатар ағымдағы жылдың осы келе жатқан үстіміздегі қараша айының 23 мен 24 айларында қыс республикалық команда штабтық оқу жаттығу өткізіледі. Оның тақырыбы күш пен құралдарды қысқы кезеңге дайындыққа келтіру болып табылады. Сонымен қатар енді біз төтенше жағдайлар департаменті мынау төтенше жағдай қызметкерлері деп айтайын, жыл мезгіліне сәйкес қызмет атқарамыз. Қысқа уақытта біз осы күштер мен құралдарымызды қыстық кезге дайындыққа келтіреміз. Сонымен қатар азаматтық қорғау қызметтері құрылған, қала аумағында ол 21 қызмет бар. Сол 21 қызметтің дайындығын іске келтіріп, техникаларымызбен сағада сай болып дайындық жұмыстарын жүргіздік. Төтенше жағдайлар департаменті енді жайлы орында жұмыс істейтін болады. Жаңа технологиялармен қамтылған ғимараттың жанында өрт сөндіру депосы да ашылды.
Заманауи үлгіде салынған ғимараттың Қазақстан бойынша теңдесі жоқ. Жоба бұған дейін Түркістан қаласында жүзеге асқан. Ізі суымай Шымкентте бой көтеріп отыр. Жаңа депо заман талабына толық сай. Техникаларда өртті сәтті сөндіруге олқылықтың орналмауына септігін тигізеді. Ашылу салтанатында қонақтар ғимаратпен танысып, өрт сөндіру бөлімінің жеке құрамымен кездесті. Аумағымызда орналасқан төрт су қоймалары бар. Сол су қоймаларына тәуелке түскенде қарап отырамыз жаңағы су уровень қанша болатын. Өрде де бағанағы сигналды өлшеу устройстволар бар. Осы орайда өрт сөндіру техникалары мен құрал жабдықтарының байқауы өткізіліп, заманауи жабдықтар мен өртті сөндіру тәсілдері көрсетілді. Проект республикада жоқ проект, себебі әкімшілік ғимараты бар, өрт сөндіру депосы кешені ашылу, бұл жәнегідей Түркістан облысына құсасы бар, бірақ осындай деңгейде, осындай масштабта бұл жәнегідей сондай бір үлгілі, өнегелі сондай бір нысан болып табылып жатыр. Негізгі бұл жерде төтенше департаменттің әкімшілік ғимараты орналасқан, сонымен қатар өрт сөндіру депосы, өрт сөндіру депосы 108 бірлік жеке құрам және 9 бірлік мамандырылған өрт сөндіру техникасы қарастырылған және де осы аталған өрт сөндіру бөлімі осы радиус дейміз ғой 3 шақырым орналасқан елді мекендері сонымен қатар осы қалалық іскерлік жәнегідей әкімшілік ауданды өртке қарсы қорғауға толыққанды жәнегідей қорғауға алынды қазіргі таңда. Бұл өрт сөндіру депосы заманауи. Қазіргі талаптарға сай, барлық санитарлық гигиеналық талаптар бәрі сақталған, сонымен қатар жеке құраммен және тәуліктік кезекшілікті ұйымдастыру кезінде барлық жағдай жасалған, яғни демалыс орындары, жатын бөлмелері жәнегідей, сонымен қатар жәнегідей біздің осы қызметімізге қажетті киім кептіру, жеңдетіп кептіру сынды жәнегідей шеберханаларымыз бар, сонымен қатар жәнегідей көлікті жәнегідей өрттен келген кезде дұрыс күтіп баптап қайтадан жеке-жеке қоюға барлық мүмкіндіктер жасалған қазіргі таңда. Бұл депоның ашылуымен біз жәнегідей осы Қарата ауданының қаланың бір жақ бөлігін дәл осы өртке қарсы қорғалуын жоғарылатуға мүмкіндік алдық. Сонымен қатар бұл проект қала әкімдігінің қолдауымен салынған. Сол себепті қазақстанда қалада аумағында тағы Түркістан көшесі бойында бір өрт сөндіру бөлімі салынып, оны желтоқсанда тапсыруға сондай мүмкіндік алып отырмыз қазіргі таңда. Жергілікті атқарушы орган мен республикалық бюджет есебінен әкімшілік іскерлік орталығында салынған нысан әкімшілік және депо ғимаратынан тұрады. Аумағы 1 гектардан астам жерді алып жатыр. Соңғы үлгіде жабдықталған 3 қабатты орталықта қызметкерлердің кабинеттерінен бөлек мәжіліс залы, кризистік және ситуациялық орталықтары, бірыңғай диспетчерлік қызмет, оқу сыныптары бар. Аталған ғимаратта Шымкент қаласы төтенше жағдайлар департаменті және өрт сөндіру және авариялық құтқару жұмыстары қызметінің қызметкерлері жұмыс атқаратын болады.
Алғашқы рет біздің Қазақстан Республикасында тәуелсіздік кезінде осындай салынған үлкен бір төтен жағдайға арналған департамент, департаментке қосымша өрт сөндіру бөлімше. Енді алғашқы рет айтып отырғаным, ол жергілікті атқару органдарының қаражатына салынған толық. Сол себептен енді бұл үлкен бір импульс біздің саламызға жасалынып отырған, және де үлгі басқа төтен жағдай департаменттеріне, және де басқа облыстар, қалаларға. Сол себептен бұл біздің саламызда, және де Шымкент қаласында бір үлкен бір жетістік. Сол себептен бәршіңізді осы қуанышпенен құттықтаймын. Бұл енді біздің саламызға істелген, және де көрсетілген, бізге сенімділік білдірген деген сөз. Енді біздің президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев әрқашанда өзінің сөздерінде, өзінің жолдауында айтып отырады. Ең бірінші құндылық біздің Қазақстан Республикасында ол азаматтар. Азаматтар және де азаматтардың қауіпсіздігі. Осы біздің үлкен міндетіміз. Төтен жағдайда қорғау, төтенші жағдайдың алдын алу, өрттен және де басқа тілсіз жаудан адамдарды құтқару және алдын алу жасап, жұмыстарын жасап болдырмау. Сол себептен енді бізге үлкен сенім білдіріп, үлкен осындай ғимарат салып бізге табыс етіп отыр. Әкімшілік және де мәслихат Шымкент қаласының баршаңызға енді алғысымыз шексіз, бүкіл министрліктің атынан, өз атынан, және де мына жерде отырған ардагерлердің атынан. Ал екіқабатты өрт сөндіру депосында өрт сөндірушілер үшін барлық жағдай жасалған. Яғни заманауи үлгіге сай қажетті жабдықтармен, ыңғайлы қызметтік және тұрмыстық үй жайлармен қамтамасыз етілген. Бөлімде өрт сөндірушілер үшін оқу сыныбы, демалыс, жатын, ас бөлмелері, спорт және мәжіліс залы, басшы құрамға арналған кабинеттер, техникалық үй жайлар, сондай-ақ жеке құрамның кәсіби даярлығын арттыру үшін оқу жаттығу мұнарасы қарастырылған. Жаңа өрт сөндіру бөлімінде 108 өрт сөндіруші қызмет атқарады. Заманауи өрт сөндіру техникаларымен қамтамасыз етілген бұл бөлім 18 шағын аудан мен тұрғын алап тұрғындарын өрт қауіпсіздігімен қамтамасыз етеді. Жаңа өрт сөндіру депосы оқиға орнына жету уақытын қысқартуға және өрт қауіпсіздігін қамтамасыз ету жөніндегі жұмыстың тиімділігін арттыруға мүмкіндік бермек. Біздің жұмысқа істеу мақсатымыз адам өмірі бірінші құтқару, авариялық жұмыстарды түзету, халықтың тыныштығын орнату бойынша мақсатымыз. Азанда сменге түскен кезде бізде 4 смен болады. Сменге түскен кезде әрдайым біз ұйқымыз тынық, даярлықпен келеміз. Өйткені біздің жұмысымыз өте ауыр жұмыс, әрі жауапты. Сол себепті тап-тұйнақтай дайын болуымыз керек. Таңертең келген кезде толықтай осындай жандарды біз көріп тұрғандай пастрене болады. Әрбір жеке құрамды біз толықтай тексеріп өтеміз. Ішімдік саласынан ұйқысы қанған ба, қанбаған ба, тазалығына,
әбден мұқият береміз. Және де осы қызметкерлерді осы автокөліктерге орналастыру себебімен тағайындаймыз бір сменге. Сменге түскен кезде тағайындалып болғаннан кейін разводымыз өтеді. Басшы құрам толық деп бізді екінші мәрте тексереді. Даярлығымызды, басқамызды күнделікті бізге сабақ кестесімен жұмыс тағайындалады. Соны бір тәулікте біз атқаруымыз керек. Біріншіден сабағымыз бар. Сабақ өтеміз. Сабақ 9:30-нан 1:15 кешін сабақ болады. Оның арасында 2 сағат занятиямыз бар, физический нагрузкамен жаңағы өртте қолданатын жаттығуларымызды орындаймыз. Постоянный рискпен барамыз. Тушениені жою мақсатында, әрі адамды құтқару мақсатында. Бұл сала 2001 қолынан келе бермейді бұл жерде істеу. Халық көріп жүр біздің қандай жұмыс атқарып жатқанымызды. Бұлайша айтқанда ерлікті жұмыс жасап жатқанын бәрі көріп жүр. Енді мынау қала аумағында су басу қаупі бар жерлерге аэровизуалды мониторинг жасалыпты. Осы туралы айтып өтсеңіз. Иә, бұл аэровизуалды жаңағы шолу жұмыстары негізі көбінесе бізде жоспарға сәйкес жүргізіледі. Оның негізгі бірден бір мақсаты біздегі қала аумағында бізде су қойма жоқ емес, бар. Ол бірнеше. Бірінші ең үлкені бізде Бадам су қоймасы, екінші Тоғыс су қоймасы және Бадам өзенінің бойында бізде жаңағы көктем уақытында ертең қыс аяқталғаннан кейін және қысқа дейінгі біз барлық жаңағы жай күйде бір шолу жұмыстарын жүргіземіз. Ол бірінші кезекте жаңағы жоғарғы әуеден, яғни әуеден бақылау арқылы су қойманың жағдайы, яғни плотина дейміз ғой, соның жағдайы, өзеннің ағысы және өзеннің бойында орналасқан үйлерге қандай да бір қауіп жөнінде нақты сол жерде тұжырымдама жасау мақсатында қала әкімінің қатысуымен және департамент басшысының қатысуымен аэровизуалды шолу бізде жоспарға сәйкес жүргізіледі. Жақсы, енді мынау қауіпсіздік мәселесі, иә, балалардың терезеден құлап кетуі жаз кезінде болды, қазір де болып жатыр, газдануы секілді. Осы жөнінде нақты түсіндіру жұмыстары жүргізілсе де белгілі бір нәтижелердің болмауы есептен деп ойлайсыз? Көбінесе оның бірден бір себебі біздің тұрғындардың арасында қауіпсіздік мәдениетінің қалыптаспауы. Яғни ол әрине әр тұрғынның қауіпсіздігіне біздің төтенше жағдайлар қызметкерлері тікелей жауапты болғанымен де әр адамның қауіпсіздігі бірінші кезекте өзінің қолында. Сондықтан да бірінші кезекте ата-ананың көп жағдайда салғырт қарауы, қандай да бір қауіпсіздік талаптарын елемеуі, соның салдарынан көбінесе оқиғалар орын алады. Біздің тараптан өздеріңіз барлығыңызға белгілі, біз телефон арқылы, смс код арқылы жаңағы әр тұрғынға біз ескерту жұмыстарын жібереміз. Ол шомылу маусымында болмасын, жылыту маусымында болмасын, біз ескерту жұмыстарын жүргіземіз. Одан бөлек арнайы теледидарлардан жаңағы біздің қызметкерлер, арнайы мамандар өздерінің сұхбаттарымен де халыққа өзінің жаңағы үндемелерін жолдап жатады. Дегенмен де бұл жұмысымыз қаншалықты жоғары деңгейде жүргізіліп жатқанын күннің өзінде де халық арасында бұндай төтенше жағдайлардың орын алып жатқан жайттар өте көп тіркеліп жатыр. Сондықтан да бірінші кезекте ол қауіпсіздік міндетін қалыптастыру деп білеміз. Осыны ескере отырып біз барлық жаңағы ата-аналарға ескертетініміз, бірінші кезекте жаңағы балаларыңызды қараусыз қалдырмаңыздар. Балалар енді барлығымызға белгілі, ол ойын баласы болғандықтан әр істің жаңағы түбі неге алып келетінін біле бермейді. Терезені ашып ойнайды, отпен орнайды, ойнайды, болмаса суға шомылғысы келеді, бірақ түпкі былайша айтқан кезде ақырғы жаңағы жағын көп ойлай бермейді. Сондықтан да балаларды бұндай жағдайда көбінесе қараусыз қалдырмауларыңыз қажет. Соны сұранар едік. Енді құтқару қызметінің номері қайта-қайта смс жібере береді деп блоктап тастайтындар да бар. Бар, әрине. Бұл да немқұрайлылықтың көрінісі ғой. Немқұрайлылықтың көрінісі. Мысалға қарапайым мысал келтірсек сіздерге, біздің қызметкерлер және өз басым қандай да бір оқиға болмасын ауқымды көлемде біз тікелей барамыз сол жаққа. Мен өзім барам, бақылаймыз, орын алған жайдың барлығын жаңағы сипаттамасын жасаймыз. Бірінші кезекте төтенше жағдай жемесе зардап шеккен адамға психологиялық түрде көмек көрсетеміз ғой. Сонда көбінесе осы уақытқа дейін айтатындары бізге айтты, бізді ескертті, бірақ біз елемеппіз ғой деген дейді. Ендігі жолы әр адам бір келеңсіз жайтқа түскеннен кейін ғана белгілі бір жаңағы қағидалар сақтай бастайды. Тек сабақ алғаннан кейін. Мен ойлаймын, енді сабақ алмай тұрып оның бәрін қадағалау керек деп ойлаймын. Осыны айтқым келеді. Енді Асқар мырза, Шымкентте қыс 2023 республикалық командалық штабтың жаттығуы өтіп жатыр әлде өтті? Өткізіліп қойды, өтті. Жоқ, бізде әр негізгі уақытта оқу жаттығуларының арнайы бекітілген күні бар. Ол екі жұмыс күнінде
атқарлат. Ене қыс 2023 оқу жаттығу дегеніміз ол бірінші кезекте қысқа дайындық болып келеді. Өткен жылы Шымкент қаласында нормадан көп мөлшерден көп қар түсуіне байланысты көп деген техникалардың болмаса қандай да бір жеке құрамның бұл жерде әлсіз тұсын байқап қалдық. Сондықтан да ондай келеңсіз жайттар болмас үшін алдын ала техникалардың жұмыс барысын, қысқа даярлығын зерттеу және пысықтау мақсатында осында бізде оқу жаттығулар ұйымдастырылады. Және оқу жаттығуға бізге азаматтық қорғау қызметкерлерінің жаңағы қызметтері тартылады. Оның ішінде барлығы бірінші кезекте байланыс, Қазақтелеком, оның ішінде жаңағы медициналық көмек, жол басқармасы, жаңағы азық-түлікпен қамтамасыз ету, барлық құрылымдық қызметтердің барлығы бірігіп төтенше жағдай орын алған кезде әр қызмет өзінің саласына, өзінің құзыретіне сәйкес жұмыс атқаратын болады. Сол жұмысты пысықтау мақсатында және жеке құрамның даярлығын тағы да ұлғайту және нашықтау мақсатында жаңағы осындай оқу жаттығулар бізде жылына төрт рет өткізіледі. Ол бізде жаңағы қыс, көктем және жер және де жаңағы күзгі уақытта бізде арнайы өзіміздің оқу жаттығуларымыз бар. Соларды жүргізетін боламыз жоспарға сәйкес. Енді мынау аудандық басқармаларда жатақхана республикалық жедел алдын алу шарасы дейді. Осы туралы айтып өтсеңіз. Жатақхана. Өзіңіз білеміз мынау Алматы қаласында хостелда орын алған. Сіздер оны алдын ала осылай өткізіп тұрады екенсіздер. Иә, ол енді бірден бір себеп жаңағы Алматыда орын алған өрт хостел біздің мемлекеттік өрт бақылау басқармасы қызметкерлері тарапынан тексеру жүргізілмеген. Неге? Өйткені өрт орын алғанға дейін ол бір жарым ай алдын тек қолданысқа берілген. Ол бірінші кезекте. Екінші кезекте бізде ауда қала көлемінде бізде жатақханалар өте көп. Олардың бірі талапқа сәйкес арнайы газ баллондарын пайдалану қатаң түрде тыйым салынады. Бірақ дегенмен де газбен олар қамтамасыз етілмеген. Сондықтан да біз көбінесе қызметкерлердің тарапынан жатақханалардағы газ баллондарды дұрыс пайдалану өрт қауіпсіздігі бойынша үгіт-насихат жұмыстарын жүргіземіз. Біздің тарапынан көбінесе жүргізілетін ауқымды шара ол үгіт-насихат халыққа түсіндіру, жеткізу жұмыстары. Енді құтқарушылардың мәселесіне келсек, құтқарушылардың жалақысы көбейді, иә? Жалақысы бізде 2023 жылы біршама көбейді. Бізде 2022 жылы және 23 жылдары бізде көтерілу және пайыздық мөлшерлемесі өсу арқылы екі жылда бізде былайша айтқан кезде ауқымды жоғары деңгейде көтерілді. Осы нәрсе нені өзгертті? Балаларға мысалы жігіттерге тым серпін берді ме? Қандай да бір өзгерістер болды ма? Әлде сол баяғыдай тек қана кішкене жаңа мотивация? Мынандай кезекте әр адам өзінің жасаған еңбегінің жемісін адалына жегісі келеді ғой және әр еңбектің, әр жұмыстың өзінің белгілі бір мөлшері және оның өлшемі болады. Сондықтан да мен ойлаймын, қазіргі уақытта өрт сөндіру авариялық құтқару жұмыстарының қызметкерлері өрт сөндіру кезінде тікелей өздерінің бастарын қатерге тігеді. Енді ол қарапайым жалпақ тілмен айта берген көп адамға түсінікті болмас, бірақ дегенмен де өртке кірген адам оны нақты біледі. Сондықтан да бірінші кезекте бұл мемлекет тарапынан көтерілген айлық негізгі кезекте өзінің жұмысына деген қызығушылығын арттыру мақсатында және де өзінің функционалдық қызметін жоғарылату және өзінің біліктілігін жоғарылату мақсатында негіз көтерілді деп ойлаймыз. Негізі айлықтың көрсеткіші көтерілгені жақсы әсер етеді. Қай жерде болмасын, қай жұмыста болмасын. Өйткені халықтың арасында да осындай ұсыныстар көп болды. Неге бұлардың жалақысы аз, бұлардың жұмысы қиын деген сияқты. Енді осы тұста айта кету керек, құтқарушылардың имиджі, құтқарушыларды батыр ретінде көрсету, оларды насихаттау, олар өздерінің жұмысын біледі әрине, сол жұмысқа сондай абыройлы қызмет екенін біліп барады дегенмен де халық арасында оларды одан сайын танымал қылып, батыр қылуға қандай жұмыстар жасалып жатыр, жасалу керек пе? Мысалы Америка құрама штаттарында енді өзіміз көреміз, Голливудтың түсірген фильмдерінде мынау 911 деген фильмде керемет көрсетеді сол сияқты фильмдер түсіріп жатыр. Иә, бізде қазір департаментте мен өзім жұртшылықпен байланыс, қоғаммен байланыс тобының қызметін уақытша атқарып жатырмын. Ол бірінші оның жұмысы тікелей халық арасында құтқарушылардың имиджін көтеру болып табылады. Бірінші кезекте біз халық арасында құтқарушылардың имиджін көтеру мақсатында біз департамент жалпы халық арасында мынандай түсінікке қалыптасқан. Төтенше жағдайлар департаменті ол ең ашық департамент. Біз ештеңені жасырмаймыз, ештеңені бұғып қалмаймыз, сұғып қалмаймыз деген секілді біздің жұмысымыз бүкіл халыққа аян. Сондықтан да бірінші кезекте өрт сөндірушілердің имиджін көтеру мақсатында бізде арнайы видеороликтар, рухты көтеретін видеороликтар, болмаса олардың күнделік жасалған жұмыстарын біз әлеуметтік желілер арқылы халық арасына ұсынамыз. Яғни ол қаншалықты ауыртпашылық екенін. Мысалы, қарапайым мысал,
өрт кезінде қайтыс болған адамдар, болмаса өрт кезінде құтқарылған жандар, олардың бізге айтқан үлкен алғыстары, оның барлығы тікелей құтқарушылардың имиджіне тікелей әсер етеді. Оның барлығы біз міндетті түрде болмаса бір құтқарушыларды былайша айтқан кезде бір хайбаба ету мақсат емес, алғысты олар өздері кеп айтады. Біз алғыс білдірейікші, біз алғыс айтайықшы деп. Сол моменттерді біз былайша айтқан кезде қысқа видеоролик ретінде жасап, халық арасына ұсынамыз. Халық сол видеоны көру арқылы біз, мен әрқашанда комментарияны бақылап отырам. Бақылаған кезде біздің құтқарушылардың тарапына жазылатын бірде-бір негатив жоқ. Бірде-бір. Неге? Өйткені халық қазіргі уақытта құтқарушылардың нағыз жұмысы неде екенін түсінді. Неге? Өйткені біздің анау 2019 жылдан бастап алатын болса, Арыстағы өрт, Арыстағы жарылыс, Мақтааралда су басқан оқиға, жақында ғана болған мысалға Абай облысындағы өрт, Жамбыл облысындағы жарылған жарылысты, оның барлығына біздің құтқарушылардың еңбегі және оны істеу барысында, оны құтқару адамдарды құтқару барысында қанша адамның қаза болып жатқаны бар. Сіз жаңа өте орынды сұрақ қойдыңыз, қандай фильмдер ұсынылып жатыр. Ең алғашқы бізде Қазақстан республикалық деңгейде ең алғашқы түсірілген фильм бұл бізде Қаһарман фильмі. Бізде 2021 жылы естеріңізде болса Астана қаласында өрт болған болатын көпқабатты ғимаратта. Сол көпқабатты ғимаратта 3 жылы үйдің тұрғынын аман есен алып қалып, өзі 80% күйікке шалынып қайтыс болған Асқар Забикулин ағамыз бар. Ол соның құрметіне қазіргі уақыт Астана қаласында көше берілді, арнайы ескерткіш берілді және онымен қоса арнайы білікті, білімді, былайша айтқанда кәсіби актерлардың, режиссерлардың қолдауымен қазіргі уақытта Қаһарман фильмі халықтың назарына ұсынылды. Ол былайша айтқан кезде сериал арнайы бөліммен түсірілген, оны қазіргі уақытта YouTube-тан да көре алады, оны Астана телеарнасынан да берді, күнделікті кешкі сағат 8-9 шамаларында. Сол видео бізде алғашқы видеомыз. Киномыз дегенім. Жақсы, енді Шымкент қаласында да халық саны көптеп қалдыңыз ба? Оқиғалар да көп. Иә. Соның бәрін жинақтап, болашақта фильм түсіруге мүмкіндік болса, құжаттар бар ғой, нақты оқиғалар. Құжаттар бізде көп. Шындап айтқанда, күнделікті өрт сөндірушілердің, құтқарушылардың жұмысын бір кино қылып алуға да болады. Өйткені бірінші күн құтқарушылардың екінші күніне ұқсамайды. Өйткені өрт әртүрлі. Сол секілді. Енді өрт сөндіру депосы дедіңіз, жаңа ғимарат, департамент мамандары жаңа ғимаратқа көшті, барып көрді, өте керемет, қуаныштымыз. Енді бірақ стандарттар бойынша жеткіліксіз деп айтып жатады, әлі сонда да Шымкентте. Иә, өрт сөндіру бөлімі бізде қазіргі уақытта оның барлығы есептеледі, халық тұрғындар саны мен қаланың аумағына және шығу жаңағы аумаққа есептеледі. Дегенмен де бізде қазір өрт сөндіру нормаға сәйкес жеткіліксіз, бірақ оның барлығы бюджетпен нақтыланған. Жергілікті атқарушы органдар бізде қазіргі уақытта қаржыландыру мәселесінен ешқандай былайша айтқанда өзекті мәселелер болмаса қандай да бір шешілмей жатқан сұрақтар жоқ. Барлығы мемлекет тарапынан қолдау бар. Дегенмен де барлығы 2025-2026 жылдарға дейін біз толығымен Алла жаса осы нормаларын бәрін орындап, қаланы толық 100% жаңа өрт сөндіру депосымен қамтамасыз ету былайша айтқан кезде барлық тараптан қолдау тапқан. Жұмыс бірде жоспарға сәйкес жасалып жатыр. Ең алғаш сол бізге керегі жаңағы өзіміздің орталық департаменттің салынуы болатын. Қазіргі уақытта Нұртас шағын ауданында орналасқан, оны өздеріңіз барып көрдіңіздер. Иә. Қазіргі уақытта 9 өрт сөндіру бөлімі және 1 өрт сөндіру бекеті бар. Енді мынау құтқарушы боламын, өрт сөндіруші боламын деп жатқан жастар көп пе қазір? Және оларға қандай не айтасыз? Бізде құтқарушы, әрине, мен өзім де мектеп кезінде жастайымнан кішкентай кезімнен осы құтқарушы боламын, құтқару саласына қызмет атқарамын деп армандаған жас өспірім, былайша айтқан кезде бозбаланың бірімін. Бірінші кезекте былайша айтып қояйын, біздің әулетімізде өрт сөндіру болмаса қандай да бір әскери адамдар болмаған. Бірақ дегенмен де бізде қалай айтсам болады, фильмдерде жоқ ондай. Бірақ қалай айтсам болады, қаһарман болу, батыр болу әр ер азаматтың негізгі міндеті, әр арманы ғой. Қазіргі уақытта Алланың қалауымен еліміз бейбіт, ешқандай соғыс жоқ. Бірақ бейбіт заманда батырлар шықпайды деген түсінік жоқ. Бейбіт заманның батыры ол тек құтқарушылар, өрт сөндірушілер. Осы бейбіт заман құтқарушылардың бірі болу бірден бір мақсатым болғандықтан осы өрт сөндіру саласын таңдадым. Өрт сөндіру саласы бізде қазіргі уақытта Орта Азияда жалғыз оқу орны бар. Ол Көкшетау қаласының Мәлік Ғабдуллин атындағы Азаматтық қорғау академиясы. Оған жаңағы оқуға түсу арқылы 4 жыл оқисыз. Ол жерде барлығы мемлекет тарапынан қамтамасыз етілген.
Яғни біз жаңағы түсем деген болмаса біздің қатарымызда бізге бірге қызмет қылам, қызмет етем деген оқушылардың арасында біз осы академияны үгіт-насихаттаймыз. Яғни осы академияға түсу шарттары 4 жыл бойы қандай мамандықта қай бағытта жұмыс жасайды деген секілді, және жұмысты аяқтаған, оқуын аяқтаған деген қандай жұмыс орнын алса деген сұрақтарды біз өте көп қоямыз. Бірақ оқушылардың арасында көбінесе қызығушылық жоқ деп айтуға болмайды, бар, бірақ айтарлықтай үлкен жоғары емес. Иә. Жоғары емес. Сұраныс былайша айтқан кезде өте бір жоғары деп айта алмаймыз. Өйткені үгіт-насихат жұмысына барған кезде бірінші кезекте жастардан сұрайды, айлық неше болады, не береді, қандай береді, гарантия. Ол түсінікті болу үшін бірінші біз халыққа бірдеңе беруіміз керек, сосын ала аламыз да. Бірінші беретін нәрсені сұрайды, алатын нәрсені сұрайды. Ол да дұрыс шығар, өйткені нағыз осы мамандықты жанымен сүйіп қалайтындар ғана келеді. Әрине, әрине. Өзінің мамандығын сүймейтіндер бұл салада жұмыс істеу былайша айтқанда қиынырақ. Осымен бізге берілген уақыт тәмам болды. Естеріңізге салып өтейік, біздің міндет ақпарат беру, талқылауын құру, қабылдау.